Достар, сіздер құлап бара жатқан ұшақты көргенсіздер ме? Әсіресе оның ішіндегі жағдайды. Мұндай жағдайда ұшқыштар ұшақ ішіндегі және жер бетіндегі адамдарды құтқару үшін қолдарынан келгеннің барын жасайды. Бүгінгі видеода экстремалды күйде жерге қолайлы қонған ұшақтарды көрсетеміз. Қане, қауіпсіздік белбеуін тағып бізбен бірге ұшуға дайындал. Бұл видеода Нью-Йорктан Сиэтл қаласына ұшып бара жатқан жолаушылардың ұшақтарына бір топ құс қарсы ұшқанын байқауға болады. Бір кезде ұшақ дірілдеп, жолаушылар ұшақтың қозғалтқышынан от шыға бастағанын байқайды. Ұшақ ішіндегі командир диспетчерге болған жайды баяндап берген. Командир ұшақты әуеде ұзақ ұстап тұра алмайтынын біліп, ұшақты қонатын алапқа қарай ұшырды. Ұшақ қонатын алап алыс болғандықтан ұшақтың ішіндегі жолаушыларды тек көлге қондырып аман алып қалатынын білді. Ұшаққа көлге қону іске асып, жолаушыларды аман алып қалды. Көптеген аттракциондарда желге қарсы отыруға болады, ал мұндай экстремалды сіз әлі көрмегенсіз. Бір кездері Boeing 737 жолаушыларына 7300 метр биіктіктен 530 км/сағат жылдамдықпен жерге қарай құлаған. Гавай аралдарындағы Хила және Гонолулу қалаларына ұшу бар жоғы 35 минут болатын. Бірақ 23-ші минутта авиалайнер діттеген биіктікке жеткен кезде Boeing 737 ұшағының алғашқы қатарының шатыры ұшып кеткен. Олар -45 градуста ашық самолетта болған. Ұшақ командирі 3000 метр биіктікте 500 км/сағат жылдамдықпен жерге қарай құлдилайды. 11-ші минуттан кейін командир ұшақты жайлы қондырған. Жағажайға адамдар демалу үшін барады, ал бұл киелі Мартин аралындағы әуежай жағажайға тым жақын орналасқан. Және бұл әуежайдың ұшақ қонатын алабы өте қысқа болғандықтан ұшақтар тым жақын ұшып қонады. Кейде ұшақтар 10 метр биіктіктен ұшатын кездері де болған. Ал сіз жағажайда демалып жатқан кезіңізде басыңыздан әр секунд сайын ұшақтар қонғанын қалайсыз ба? Бұл видеода Куала қаласына түнде ұшып шыққан ұшақ өте қою тұманның ішіне еніп кеткенін байқауға болады. Түтін дереу ұшақтың салонына еніп, ұшақтың иллюминаторы ұшқынға ұшырайды. Бір кезде ұшақ ішіндегі жолаушылар ұшақтың қозғалтқышының істен шыққанын байқайды. Ұшақ командирі қозғалтқышты қайта оталдырды, бірақ қозғалтқыш істен шыққан болатын. Бірақ бір қызығы 4100 метрге жеткен кезде ұшақтың қозғалтқышы бірінен соң бірі қайта оталады. Ұшақ командирі ұшақты дереу жақын маңдағы Джакарта әуежайына қондырды. 248 жолаушы мен 15 экипаж мүшесі әуежайға еш зардап шекпей қонды. Қатты жел кезінде ұшақты басқару өте қиын. Бірақ бұл жағдай Гамбург қаласында қатты жел кезінде болған болатын. Жел өте қатты болғандықтан желі ұшақтың тепе-теңдігін бұзды. Мұндай қиындыққа қарамастан ұшақ командирлері ұшақты қондырып көрмекші болды. Ұшақтың дөңгелегі жерге тиген кезде ұшақ солға қарай ауып кетті. Бірақ та ұшақ командирлері ұшақтың тепе-теңдігін жөндеді. Бір жаманы ұшақ ұшу алабынан шығып кеткен болатын. Бұл кезде экипаж ұшақты аспанға қайта ұшырып, ұшақтың зардап шеккен қанатына қарамастан ұшақты қайта қондырды. Достар,
Видеоны аса löpül басып, Альянс каналына тіркеліп, қоңыраушаны басайық.